Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы эксперттік жүйелер туралы жалпы ақпарат, жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар. Эксперттік жүйелерді құрудың мақсаттары мен мәні, принциптері, эксперттік жүйені қолдану құрылымы және режимдері, эксперттік жүйені құру технологиясы және эксперттік жүйе түрлері. Эксперттік жүйе проблемалық жағдайда шешуде сарапшы маманды ішінара алмастыра алатын компьютерлік бағдарлама. Сонымен қатар эксперттік жүйе нақты салада тәжірибелі мамандардың білімі енгізілген және осы салада диагноз қою, кеңес беру сияқты эксперттік шешім қабылдайтын интеллектуалды жүйе. Ол саланың бір бағытты бойынша маманның шешіміне ұқсас нәтиже шығарып, қызметкердің дұрыс шешім қабылдауын үлкен септігін тигізеді. Мұндай жүйелер маманның нақты жағдайда қабылдайтын дұрыс шешімі сияқты мәселені шешетін машиналық программалар, яғни эксперттік жүйе практикада тексеріліп, бір облыста дайындалған үлкен көлемді білім қоры бойынша эксперттік ретінде пайдаланатын жасанды интеллект электрондық кеңесші. Эксперттік жүйенің мақсаты, эксперттік жүйе бейресми деп аталатын міндеттерге арналған, мысалы оған түсіндіру, болжау, диагностика, жоспарлау, құрастыру, бақылау, жөндеу, нұсқаулық, басқару сынды міндеттер жатады. Эксперттік жүйенің ерекшелігі, сараптамалық жүйелер мен жасанды интеллект жүйелері деректерді өңдеу жүйелерінен ерекшеленеді, өйткені олар негізінен символдық ұсыну әдісін, символдық шығаруды және шешімді эвристикалық іздеуді қолданады. Тағы да бір ерекшелігі, сараптамалық жүйелердің шешімдері ашықтыққа ие, яғни пайдаланушыға сапалы деңгейде түсіндірілуі мүмкін. Сараптамалық жүйелердің бұл саласы сапасы олардың білімі мен тұжырымдары туралы ойлау қабілетімен қамтамасыз етіледі. Сараптамалық жүйелер сарапшымен өзара әрекеттесу кезінде өз білімдерін толықтыра алады. Эксперттік жүйелердің құрылымына келесілер жатады: шешуші, деректер базасы деп аталатын жұмыс әдісі, білім базасы, білім алу компоненттері, түсіндірме компоненті, диалог компоненті. Енді осыларды жеке-жеке қарастырып өтейік. Деректер базасы қазіргі уақытта шешілетін мәселенің бастапқы және аралық деректерін сақтауға арналған. Бұл термин атауы бойынша сәйкес келеді, бірақ мағынасы бойынша жүйеде сақталатын барлық деректерді көрсету үшін ақпараттық іздестіру жүйелерінде және дерекқорды басқару жүйелерінде пайдаланатын терминмен сәйкес келмейді. Білім базасы эксперттік жүйе ядросы экспертке және қолданушыға түсінікті формада машиналық тасымалдаушыға жазылған белгілі сала білімінің жиыны. Осындай адамдық білім базасымен қатар машиналық білім базасы да болады. Шешуші бағдарламада бар білімге сүйене отырып эксперт ойын модельдейтін программа, синонимдерді дедуктивті машина, логикалық шығару блогы. Білім алу компоненті пайдаланушы сарапшы жүйеге асыратын эксперттік жүйені біліммен толтыру процесін автоматтандырады. Түсіндірме компоненті жүйенің мәселені қалай шешкенін және қандай білімді қолданғанын түсіндіреді. Бұл сарапшыға жүйені тексеруді жеңілдетеді және пайдаланушының нәтижеге деген сенімін арттырады. Диалогтық компонент мәселелерді шешу барысында да білім алу және жұмыс нәтижелерін түсіндіру процесінде де пайдаланушымен достық қарым-қатынасты ұйымдастыруға бағытталған. Жалпы эксперттік жүйені дайындаушы ұжымға кемінде 4 адам қатысады. Эксперт білім жөніндегі инженер, программалаушы, пайдаланушы. Яғни олардың рөлдеріне тоқталатын болсақ, яғни сарапшы немесе эксперт проблемалық саланы сипаттайтын білімді айқындайды, эксперттік жүйеге енгізілген білімнің толықтығы мен дұрыстығын қамтамасыз етеді. Білім инженері сарапшыға эксперттік жүйе жұмысына қажетті білімді анықтауға және құрылымдауға көмектеседі. Берілген проблемалық аймаққа ең қолайлы ақпараттық жүйені таңдауды жүзеге асырады және осы ақпараттық жүйеде білімді ұсыну тәсілін анықтайды. Сарапшы енгізген ережелерде қолданылатын стандартты функцияларды анықтайды және бағдарламалайды. Программалаушы эксперттік жүйенің барлық негізгі компоненттері бар ақпараттық жүйені әзірлейді және оны пайдаланатын ортамен жұптастыруды жүзеге асырады.
Эксперттік жүйелер классы қазіргі уақытта мыңдаған программалық кешендерді біріктіреді. Олар әртүрлі критерийлер бойынша кластарға бөлуге болады. Шығарылатын есеп бойынша классификация, нақты уақытпен байланыс бойынша классификация, басқа программалармен интеграциялы дәрежесі бойынша классификация. Осымен бүгінгі дәріс сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабағымызда біз эксперттік жүйе ұғымы, оның құрылымы, оның негізгі қатысушылары туралы айтқан болатынбыз. Әлі де келесі сабақтарда осы эксперттік жүйеге қатысты туындаған мәселелерді қарастыратын боламыз. Рахмет назарларыңызға.